Аягасынан 15 жастагы баласынан айырылып калган атана бәрине дәрігерлерді кінәләп отыр. Асан іргесіндегі ауылда тұратын Сәрсенбаевтар отбасы, ұлдар Асқар қызылшаға қарсы екпеден қайтыс болды деп болжайды. Алайда жеткіншектің қаза тапқанына 2 айдай уақыт өтсе де айыпты тұлғалар анықталмапты. Талапкер ауылындағы мектепте оқитын Асқарды барлық сыныптастарымен бірге 30-шы қаңтарда қызылшаға қарсы егіпті. Одан кейінгі 2-3 күнде денсаулығы сыр бермеген 9-шы сынып оқушысы 2 аптадан кейін орнынан тұра алмай қалған. Қолы қызара бөртіп, қызулап жатқанын көрген әкесі бірден жедел жәрдем шақырыпты. Областной больницаға барсам, балам инфекционныйда коридорда жатыр. Дәрігерлер жоқ ешқандай. Медициналар ана жерде отыр, но ешқайсысы қарамаған. Сонымен 2 сағат сол жерде жүрдік врачтарды іздеп. Бала уже нашар болып тұрғаннан кейін мен уже айқайладым: "Эй, мына бала өледі" деп. "Сендер ертең жауап бересіңдер" дегеннен кейін олар реанимацияны докторлардан шақырды. Дәрігерлер баланың немен ауырғанын таба алмай, консилиум шақыртып, басқа маманның көмегіне жүгінген. Алайда ол да көмектеспей, 15 жастағы Асқар көз жұмды. Таңертең өз аяғымен тұрып, ауруханада мәйіт шыққан ол үшін атана екпе жасаған дәрігерлерді кінәлайды. Да, несчастный случай случился. Мы не знаем по какой причине. Никто не знает вот по какой. Біз емеспіз. Прошло сколько? Вы не оправдаетесь. Қайғырған әкесінің ақ халаттыларды айыптауына жеткіншектің өлімі бойынша тексеріс жүргізген тәуелсіз сарапшылардың мына қорытындысы себеп. Бұл құжатта қабылдау бөлімінде емшара кеш басталған деп жазылған. Ең сұрақсы, Асқарға екпе еккен Мейірбекенің мұндай шараға рұқсаты жоқ болыпты. Алайда аудандық дәрігерлер өздеріне шаң жуытар емес. Вот за 20 лет моей работы, да? Шынымды айтсам, 20 жылдық тәжірибем барысында бұлай аяқ асты аурудан қайтыс болған баланы көрмеппін. Себебі көп, бірақ олардың ішінде екпеден болып деген қорытынды жоқ. Бізге айтылған ескертулер көп ұзамай жолға қойылды. Барлық медициналық қызметкерлер аттестациядан өткізіліп, рұқсатнама иеленді. Көзге ұрып тұрған кемшіліктер тек оқушының өлімінен кейін ғана реттелді. Ұлынан айырылған Нұрлан осы жайт өзгелерге сабақ болса дейді. Кешеден бері телевизордан көріп отырмын. Қайтадан вакцинаны немене қателікті нормально деп айтып отыр. Бірақ оған кім жауап берді? Ертең бұндай тағы да случай болса, бір адам, бір министр айтады ма сөзін? Мен жауап беремін. Бұл вакцина нормально, ертең ондай өлім болмайды. Қазір баланың өлімі бойынша қылмыстық іс қозғалыпты. Алайда қан жұтқан ата-анаға ол да жұбаныш бола алмайды. Өйткені Асқардың мектеп киімі мен 4 пен 5-ке толы күнделігі оның аяқсыз қалған арманын еске салады екен. Сат болғым келеді дейді. Қас жасты сат жоқ дейді. Сат болғым келеді дейді. Дейтін соған оқиым деп. Ойлағым өсетті деп. Наказайтына. Павыр. Туған бауырым. Бақтынұр Әлібай, Санат Иманғалиев, Информбюро, Астана.